адам ағзасына пайдалы әрі тез жасалатын пирог жасағыңыз келсе, бұл видео сіздерге арналған. Ол үшін бізге 10 ірімшік, 200 грамм сары май, 2 жұмыртқа, қант және ас содасы қажет. Ұнға сары майды салып, екеуін әбден жақсылап араластырамыз. Ұнымыз бен майымыз араласқан кезде ұнымыз шашырап әдемі болып тұру қажет. Одан кейін сол ұнтағымызға қалағанымызша қант қосамыз. Жарты қасық сода қосамыз. Сөйтіп тағы да араластырамыз. Мен өзім қанттың аса көп болғанын қаламаймын, сондықтан қантты азырақ қосамын. Ұнымыз дайын болған соң ірімшікке кірісеміз. Ірімшікке 2 жұмыртқа, қант қосып, оны да әбден араластырамыз. Ірімшігіміз дайын болған кезде ол қоймалжың массаға айналуы тиіс. Бәрі дайын болған кезде формамызға ұнның 3-тен 2-сін саламыз. Оның үстіне ірімшігімізді түгел саламыз. Ірімшігімізді салып болған соң, ұнымыздың қалғанын бетіне себелеп шығамыз. Бәрі дайын болған соң, 200 градустық духовкада беті қызарғанша пісіріп аламыз. Бұл ірімшік қосылған пирог барлық адамға ұнайды. Сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеомыз ұнаса, бізге лайк және подписка жасап кетсеңіздер. Ас болсын барлықтарыңызға. Келесі видеода кездескенше сау саламат болыңыздар.